Ауа ластануының бала миының дамуы мен денсаулығына әсері. Ауа ластануынан туындаған түтіннің ұсақ бөлшектері, немесе PM2.5, адам шашының қалыңдығынан 25 есе кем. Түтіннің ұсақ бөлшектері тыныс алу жолдары арқылы ағзаға өтіп, өкпенің ең терең бөлігіндегі кішкентай ауа қапшықтарына альвеолаларға түседі. Өте ұсақ бөлшектер өкпеге және альвеолалардың қабырғаларына түсіп, қан ағысына және дененің барлық органдарына тасымалданып, ағзаның қалыпты функциясына әсер етуі мүмкін. Нәтижесінде ағзаның ең маңызды органдары өкпе, иммундық жүйе, жүрек және дамып келе жатқан баланың миы қатты зақымдалады. Бала өмірдің алғашқы жылдары оның миының дамуы өте жылдам болады. Бұл процесс балалық шақ пен жас өспірімдік кезде де жалғасады. Бұл баланың жадысын, зейін қоюын, эмоциялық бақылауын және әлеуметтік өзара әрекеттесуін дамытуда маңызды рөл атқарады. Баланың миына түскен қатты бөлшектер мидың жасушаларын зақымдайды. Бұл баланың когнитивтік даму мен білім алу қабілеттерінің бұзылуына алып келеді. Ал бұл оның әл-ауқатына және білім алу әлеуетіне өмір бойы әсер етіп, жинала келе есеген шақта нейродегенерациялық аурулардың пайда болуына әкелуі мүмкін. Мидың зақымдалуына қоса, құрсақта жатқан балаға ауа ластануының салдарынан өмір бойы басқа да аурулардың даму қаупі көбеюі мүмкін. Оның ішінде инсульт, пневмония, жүректің ишемиялық ауруы, өкпенің созылмалы обструктивті ауруы, өкпе обыры кіреді. Балаларыңызды ауаның ластануынан қорғаңыз. Егер ауаның ластануы жоғары болса, үйде қалыңыз. Егер сізге сыртқа шығу керек болса, фильтрі бар масканы тағыңыз. Мүмкіндігінше, үйде терезеге фильтрлер мен ауаны тазартқыш құралдарды орнатыңыз. С-Е дәрумендері, омега-3 пен антиоксиданттардың жоғары құрамы бар тағамдар мен сусындарды тұтыныңыз.